Жеңістің 75 жылдығына ерекше тарту. Запастағы полковник батырларымыз Талғат Бегелдинов пен Нұркен Әбдіров дізгіндеген Ил-2 ұшағының макетін құрастырды. Халжан Омаров ол екеуі жас ұрпаққа жеткізуді ниет етіп, бұған 2 ай уақытын жұмсаған. Негізі ұшақ макетін түпнұсқаға ұқсатуға тырысқан. Алайда карантиндік жағдайға байланысты кейбір құралдарын сатып алуға мүмкіндік болмапты. Бірі білсе, бірі білмес. Талғат Бегелдиновты дәл осы Ил-2 ұшағы сан мәрте ажал құшағынан құтқарды. Ал онымен Нұркен Әбдіров ізгескен жауды іліп, қалың қаскөйді қоғадай жапырған деседі. Жалпы азамат соғыстағы осы сынды талай ұшақтың макетін жасап, оны музейлерге табыстаған. Бұндай ұшақтың соғыс жылдарында 36 мыңнан астам дана шығарылған. Бұл Ил-2 ұшағының ұшқыш отыратын кабинасы, атқыш штурмадан отыратын кабинасы, ұшақтың моторы, су радиаторы, майы радиаторы және төсі брондалған болған. Бұл ұшақта жау ұшатын танк, немесе қара өлім деп атаған. Себебі бұндай ұшақтың ол кезде аналогы болмаған.